Перудың орталық бөлігінде қатты жауған нөсердің кесірінен лай көшкіні жүріп, 6 адам опат болды. Бұдан бөлек ауа райының қолайсыздығы салдарынан талай үй қирап, жолдарда аласапыран басталды. Бірнеше көлік лай астында қалды. Ал аймақты алып тастардан тазарту үшін бульдозерлер тартылды. Тұрғындарды қауіпсіз жерге көшіру үшін апаттық қызмет мамандары мен тәртіп сақшылары жұмылдырылған. Айта кетсек, Перудың азаматтық қорғаныс жөніндегі институттың мәліметінше, қазан айында басталған жаңбырлы маусымнан елде 6,5 мыңға жуық адам баспана қалып, 20 шақты тұрғын қаза тапқан.